Сәлем достар, сіздермен бірге Етаба бағдарламасы. Және де олардың жүргізуші Нұржан және Дана. Тек қана сіздер үшін Етаба. Мен сені әдемі әдемі ақ бұлттан жасап алғанмын. Бұл болмасам да біраз адамның жүйкесін қоздыратын әжіп тауыр дауысым бар. Караокеде ән айтқан видеодан қарап отырып, мен осыншама насыр айтам ба деп таңырқап қарайтындар кеш жарық. Сіздермен бірге алдағы бір сағат бойы тікелей эфирде болатын Нұржан Аташ, Дана Бектұрған және біздің бағдарламамызды әнмен әрлейтін Алан тобы. Не хабар. Қазір менде көрме, не хабар бағдарламасы шын мәнісінде кез келген таланттыдан жұлдыз жасай алады. Тек қана таланттан емес, кез келген көшедегі адамнан біз жұлдыз жасай аламыз. Ендеше 200-ден астам қатысушы біздің бағдарламада өзінің бағынысын айтын болады. Олардың ішінен тек 17 қатысушы және бір көрермен көзайымы ширек финалға жолдама алады. 18 қатысушының ішінен 6-ы ғана жартылай финалда өз бағынысын айтын болады. Ал жартылай финалдағы 6-ың 2-і ғана финалда өзара кездесетін болады. Осыншама қиындықтардан өткен біздің жеңімпазға берілетін сыйлық та өте ерекше. Ол HitTV арнасы мен арнайы келісім шарт. Яғни тек қатысушыларымызға сыйлық беріп қоймаймыз, сонымен қатар бізде белсенді оқырмандарымыз үшін де сыйлық дайын, яғни көрерменге. Кеше біз өтірік өлең құра деген болатынбыз, не хабар деген сөзі бар ішінде. Бізде шыны керек жұлдыздар қатысып жатыр, белсенділік танытып. Жас әнші Нұрболат Абдуллин кеше бір шумақ өтірік өлең шығарды және ішіндегі үздігі болып танылды біздің оқырмандардың. Сондықтан Нұрболат, «Белоснежка и охотник» екі фильміне екі адамға арналған шақыру билет өзіңе қарай жол тартады. Құтты болсын дейміз. Енді қадірменді көрермен, тағы да бір құлақ қағыс жасағым келеді. Егер де сіздер өздеріңізді осы студияда, осы караоке шоудың жеңімпазы ретінде көретін болсаңыз, міндетті түрде әр жұма сайын кешкі сағат 16:00 мен 18:00 аралығында өтетін Бөгенбай батыр 156А мекенжайы бойынша кастингке келіп бағыныңыз, немесе hittv.kz сайтына кіріп арнайы өзіңіз жайлы мағлұматты қалдырып анкетаны толтырсаңыз болғаны. Ал бүгін біз үш қатысушымыздың ішінен жеңімпазды таңдайтын боламыз. Ал жеңімпазды таңдау үшін ортаға біз жұлдызды қонағым шақырамыз. Қазақ эстрадасының жарқын жұлдызы, сүйікті әншілеріңіз Шакизада. Алан. Шакизада. Шакизада. Шакизада ханым. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Көңілге қалай? Көңілге кешегіден кейін жақсы. Өткен туған күніңізбен құттықтаймын. Кеше жақсы болып қалдық, сол туған күн болып. Қалай өтті жалпы? Өте жақсы өтті. Жақсы өтті, жақсы өтті деп отырамын ғой енді. Керемет. 18 жасыңызбен тағы да бір рет құттықтаймыз. Рахмет. Енді екі қыздың ортасында жалғыз еркек болып кішкене бір әңгімелеріңізге кедергі жасайтын секілдім, сондықтан мен ар жақта қатысушыларымызға қарай барайын. Жарайды, ендеше сәттілік. Алан тобы, кеттік. Шакизада ханым, бірінші қоятын сұрағым, әділғазы ретінде сіз әділ адамсыз ба жалпы өмірде? Негізі иә, шындықты айтатын. Ал бүгінгі біздің қатысушыларымызға қатал боласыз ба? Жоқ, мен қатал бола алмаймын, өйткені өнер адам болғандықтан өнер адамдары мен әрдайым қолдайым. Енді қолдағанда бәріне бір бес деген баға қоя алмаймын енді. Өзімнің жаңағы ұнағанын айтамын, ұнамағанын айтамын арасында солай болу керек шығар деп ойлаймын. Ал шыны керек бұлардың барлығы өнер адамы емес, ішінде көшеден келгендер бар. Енді өнерлі адам деп айтайын. Жарайды, өнерлі адам деп алатын болса, бұлардың ішінде сіз бәрібір қаталдау болып біреуін ғана жеңімпаз ретінде таңдауыңыз керек. Сөйтеміз енді, сөйтеміз, қайтеміз енді. Амал жоқ сізге. Амал жоқ. Енді жарайды қыздар, кедергі сағыма кешірім сұраймын, бірақ дегенмен де біздің қатысушыларымызбен танысып алайық. Бірден танысып алайық, есімдеріңіз, жұмыс жасаймыз, оқимыз. Мен есімім Мерей, осы Алматы қаласында оқимын, эстрада цирковой колледжде, эстрада вокал бөлімінде. Түсінікті. Енді қалғанымен қазір біз кішкене үзілістен кейін танысып алатын боламыз, арнамыздан ажырамаңыздар. Не хабар.
Қадірменді көрермен, Хит-ТВ арнасында тікелей эфирде не хабар караоке шоуы. Бізде үш қатысушымыз бар, өзінің бағын сынауға келіп отыр. Ендеше сол қатысушылармен танысуды біз жалғастырамыз. Ортамызда әп-әдемі қызымыз отыр. Есімі? Кеш Жарық, менің атым Раушан. Раушан. Иә. Yeah. Мен жұмыс жасаймын. Жұмыс жасаймыз. Түсінікті, Раушан, рахмет. Сіздікі? Кеш Жарық, менің есім Сержан Болат, мен мид универде оқимын. Аха. Болашақ медик біз, иә? Иә, емін еркін қорықпаймыз, дауысымызды шығарамыз. Өйткені бүгін шын мәнінде сіздер жеңімпаз боламын деп келіп отырсыздар. Сондықтан да жеңіске деген ұмтылыстарыңды барынша көрсетуге тырысыңдар, иә. Ал мен болсам қадірменді көрермен ең бірінші сайысымызды бастауға дайынмын. Бірінші сайысымыз бізде дедім аяу деп аталады. Дедім аяу сайысында әрине әрбір қатысушымыз өзінің үйінен дайындап келген үй тапсырмасы сүйікті әндерін ортамызға шығып орындайтын болады. Ал ол әннің қаншалықты жақсы шыққанын біздің жұлдызды қонағымыз үш балдық жүйе бойынша бағалайтын болады. Рахмет, Шәкизада ханым, мен бұл арада ашып бір айтып өткім келіп отыр. Үш балдық жүйе болғанда, сіз барлығына бірдей үш ұпай бере алмайсыз. Мынадан құдайым-ау, әнші шығады, бұл жұлдыз болу керек дегеніне үш ұпай бересіз. Екі, үш дейін бе? Иә, екіншісіне, ой, мынау енді болады енді дегеніне екі, ал мынау үйіне қайтсын дейтінге бір ұпай беретін боласыз. Сондықтан дайынсыз ғой? Қалай қиын десең. Қиын, бірақ енді әділ болуға тиіс біз. Жарайды, біз дайынбыз, Нұржан. Сендер дайынбысыңдар, біз де дайынбыз. Ендеше бізде ең бірінші дедім аяу сайысын бастау бақыты, ортамыздағы қызды сыйлап, біз Раушаннан бастаймыз. Раушан, орта. Ночами иней, роль твою в моей картине невозможно отрицать. Кто теперь кого главней, не считается. Что теперь тебе еще рассказать? Мне казалось, это только нас двоих касается. Посмотри в мои глаза, нам нельзя, нельзя назад. Раушан, жарайсың, орныңыз. Отыра қойыңыз. Раушан, бірінші сұрақ қойым деп тұр. Сіз жұмыс жасаймын дедіңіз. Қандай жұмыс жасайсыз? Орыс айтқанда, в сфере розничной торговли деп айтсам болады. Яғни музыкаға қатысыңыз жоқ. Жоқ. Енді бағасын берсеңіз. Бағасын дегенде ұпай емес, жалпы пікіріңіз. Қалай, Гаухар? Раушан, былай күнде ән айтып жүрген қызға ұқсайды, өйткені караокеге жиі-жиі барады. Шықпайтын сияқты ғой. Жиі барады. Бәріміз караоке жақсы көреміз, бәріміз барамыз, ол жақсы әрине ән айтқан. Бірақ енді аса былай енді керемет деп айта алмаймын. Дауыста ешқандай жаңа постановка дейді ғой, ондай ештеңе жоқ. Жұмыс жасалынбаған, жай айтылып шықты. Енді қазақша ән айтсаң да жарасар еді деп отырмын ғой. Дауыс көтеретін, дауыс көтеретін да деймін. Еске сақта. Енді бұл бақылау енді бізде енді байқау деген оңай емес қой енді сондықтан. Түсінікті. Дұрыс айтасыз. Ендеше жігіттердің ортасында өзін серімін деп жүрген Сержанның бағын сынап көрейік. Көрейік. Сержан, кел ортаға. Отовсюду здесь веет холодом. Не потеряны, но заброшены. Я один на один с городом. Среди подлости и предательства и суда на расправу скорого. Есть приятное обстоятельство. Я люблю
наших без вести. На фронтах той войны невидимой, одаренности с бесполезностью. Всюду принципы невмешательства, вместо золота плавят олово. Есть приятное обстоятельство. Я люблю тебя, это здорово. Шынмен сізде бұл керемет. Керемет, сержан, отыра ғой. Әнді қаншалықты сәтті таңдады деп ойлайсыз? Жоқ, негізі дауысына жақсы келіп тұр сержанның. Я люблю тебя, здорово, это здорово деп тұр ғой. Жүрекпен айтып тұрған байқалып тұр. Ғашық шығар мүмкін. Жоқ, жүрекпен ғашық ол да мүмкін, көктерім деп қойсаң. Жүрегімен айтып тұр, жақсы, бірақ енді бір-екі жерде нотадан кетіп қалды, байқап қалдым оны. Я, болды ондай. Сондықтан енді аса қатты керемет деп айта алмаймын, әлде де. Әлі де мүмкін керемет айтып сіздің көңіліңізге мерей шығатын шығар. Я, ендеше мерей ортаға келе ғой. Қоштасқанда жанарымды мұншалды сол бір сәтте қабағымды түбіңнің жүрегімнің тулап шығып бір өксік жұлмалады тамағымды қарақат көздеріңе қарай бердім қызығы сол ма дедім дүниенің күйдірет көлеңкеде өзегімді махаббат неге сонша ыстық еді жұлдызым жарқыраған аспанымдағы сен жарқ етіп жоқ болдың ғой қасқағымда қасқағымда жарқыраған өзіңді қалай табам жолдызға жет алдың ба мен аңсаған белгісіз жан мен аңсаған мен аңсаған керемет жарайсың мерей шәкизада ханым не айтасыз қазақша орындады әнді қазақша соған қуанып отырмын десең қазақ әндері әдемі әрине бірақ қатты қобалжып тұр ол байқап тұрмын бір екі жерден кішкене кішкене кешігіп қалды ритмге оны да байқадық бірақ дауысы бір ешкімге ұқсамайтын әдемі үні бар екен тембр дейді ғой бір дауысында тембр краска тембр бір құлаққа жағымды есте қалады яғни есте қалатындай мен бір сұрақ қояйыншы үшеуі де жай темптегі яғни жай әндер таңдады неліктен біздің қазақ өзі жақын тұрады енді қазақ әндерінің көбісі өзіңіз білесіз лирика ғой көбінесе лирикаға жақын мен өзімнің репертуарымда қаншама лирикалық ән көп өзім де лирика әншісімін жақсы көрем сондықтан енді классика қазақтың классика әндері өте көп ол әндерді орындап дауыс көтеретін әндері бар ішінде мысалға халық әндері қандай керемет соларды орындаса мен ойлаймын дауыстары ашылады және жақсы ұтымда болатын шығар деп бізде алда әлі көптеген сайыстар бар мүмкін сол уақытта қазақ әндерін орындап қалар қатысушылар әрине әрине ал дәл қазір сіз оларға енді баға беруіңіз керек қатал болуыңыз керек қатал болайын ба иә енді қайттым деп отыр дейді қайсынан бастаймыз бір балды береміз бе жоқ әлде үш балды береміз бе жақсы жаман негізі бірінші үшті беру керек қой жақсынан бастайық енді қазақша ән айтқан жігіт мерейдің мерейі үстем болды үш ұпай негізі үш ұпай бере аламын мен мерейге үш ұпай жарайсың мерей құтты болсын екі ұпайды екінші ұпайды сержанға бере аламын өйткені сержанның дауысы ашық сондай жағымды сосын жағы жүрегі бар әнші екен әнші деп айтайық қазіргі кезеңде екі ұпайды бере аламын енді раушан ренжімеңіз енді сізге бір деп қояйыншы бір ұпай алдың өкінішке қарай бірақ раушан ешқандай уайымдама әлі бәрі алда бір емес үш сайыс тұр алда сондықтан тек алға қадірменді көрермен
теледидардың дауысын қаттырақ шығарыңыз. Қазір 30-40 бен емес, 70-80 мен тыңдайтын әңгіме болайын деп тұр. Бізде Өсек Таймс. Кеттік. Шыны керек, Нұржан мен түк көңіл күйім болып тұрған жоқ дәл азыр. Ойбай не болды? Ойбай не болды? Осы бағдарлама үшін, осы бағдарлама үшін мен Дилназ Ахмадиеваның ана тұсаукесеріне қалып қойдым альбомның. Иә. Қазір қарасақ болады. Дилназ Ахмадиеваның, иә, бүгін болып жатыр. Мен бұл жалпы тұсаукесерді жаңа ғана перископтан қарадым. Өте қызық өтіп жатыр. Және де мен бір таңырқайтын, бір таңғалатын нәрсем бар Шахизада ханым. Қазір әншілеріміз осы Инстаграм желісінде, перископ желісінде көп жиі отыратын секілді. Өмірі сояға қарай кетіп қалған сияқты. Мен де ойлаймын солай десек. Ал менің ойымша, Инстаграмсыз өмір сұрамайтын болып қалғанбыз, сондай бір ауру сияқтымыз. Өзіңіз де жиі отырасыз ғой, иә? Иә. Жалпы менің ойымша, мысалы Нұржан, сен бір сурет салатын болсаң Инстаграмға 28 рубашка ауыстырасың, 28 жерде сурет түсіресің міндетті түрде, сосын астына отыратын не жазсам екен деп. Өйткені сен білесің, ол сенің жарнамаң, яғни табатын нан. Ол рас. Олар да жұлдыздар. Кейде менің жаңағы көрермендерім маған жазады, неге көп сурет саласыз дейді ғой. Салғым келеді, не істеймін енді. Шынымен де солай. Күнде қанша сурет саласыз? Енді ол әргезде әртүрлі. Кеше туған күнде бір оншақты сурет, видео кетті ғой енді, дұрыс қой енді. Енді өткен анау достарым, қонақтармен біреумен сөйлесін, екіншісімен сөйлесін. Біреуін шығармасаң, екіншісін шығармасаң ренжиді ғой енді, өзің ойла енді. Ал жалпы оқырманыңыздың саны қанша? Қазір бүгін қарағанда 78 мың... Біраз болып қалды дейсіз. 79-ға барып қалды. Негативті комментарий жазатындарды не істейсіз? Бірден блок заблокировать етем. Кейде жауап берем, рахмет, бақытты болыңыз деп болды. Ал менің ойымша осы соңғы уақытта жаңағыдай тұсаукесерлер өткізу шығын сияқты, бостан бос ақша шашу сияқты. Жақсы ғой, Инстаграм, Фейсбук, тегін көрсетеді, мысалы сондай-сондай жарнаманы өзінің жаңалықтарын айтып көрсетіп жатады. Жақсы ғой. Ал жалпы мысалға олардың жаңағыдай ақша шашып презентация жасап жатқанына қалай қарайсыз? Бейнебаянға да презентация жасайды, альбомға да қазір. Енді өнерде шашылу керек, өнерде ақша құю керек. Егер де өнеріңе ақша құйып, шашылып, халыққа бір жаңа-жаңа әдемі әндерді, жаңа дүниелерді көрсетіп, жаңалықтар алып келмесең, несіне сахнада ән айтып жүрміз. 30 жыл болыпты мен сахнада жүргеніме. Қанша бейнебаян түсірдім, үлкен-үлкен қомақ ақшаға мысалға. Көргендер қандай, біреу рахмет айтады, біреу бірдеңесін айтады. Сөйтіп үйренеміз ғой енді мысалға. Әлде де үйреніп жүрген нәрселеріміз өте көп. Бір жерде қате жібересің, бір жерде дұрыс жаңағы түскен нелерді, съемкаларды айтайын, түсірілімдер онша болмай қалады, соған риза болмай. Келесі жол енді бұны қайталамау керек деп қайттан басқа бейнебаян түсіруге тырысасың. Жаңа әндер жазып жатсың. Иә, сондай ғой. Шыны керек, бізде дәл қазір қызықтың бәрі әлі алда. Қымыздан асқан дәм бар ма? Біздің арнада жарнама. Не хабар. Не хабар. Я эфирде не хабар. Караоке шоу біз жалғастырамыз, Өсек Таймс. Шахизада ханым, жаңадан бері айтып жатыр, кеше ғана туылған күніңіз болды. Yeah. Енді мен өз атымнан, жалпы ұжымның атынан өзім айтайын деп отырмын. Туылған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Енді ең үлкен тілектің төресі ана бақыт мен әйел бақыт шығар. Аллах тағаламыз ұзағынан сүйіндірсін деп тілеймін. Және де баршамыздың атымыздан менің қолымнан сізге туған күніңіз бүкіл. Ой, қандай керемет. Рахмет, рахмет. Рахмет. Нұржан. Мен саған дұрыс сыйлық ал дедім. Ой, ұят емес па мына бір гүл деген? Керемет қой, керемет. Одан да мына мен сияқты конвертке салып бермейсің ба? Маған ба? Құтты болсын туған күніңіз міне. Кешеден бері алып жатырмын. Кешеден бері конверт алып жатырмын енді. Рахмет, рахмет. Не деген керемет? Менің сыйлығым что-то онша емес болды. Жоқ, екеуі де жақсы. Ай, көрдің ғой, сырты жұқа, іші бұқа, осындай конверттерді беріп тұру керек көбірек. Жалпы қалай, кешеден бері қанша конверт алдыңыз? Көп десең. Ал сол сыйлықтардың ішіндегі ең бағалысы қайсы болды сіз үшін, айтыңызшы? Мен үшін бәрі бағалы. Өйткені бәрі шын жүрекпен, шын көңілмен сондай келген достарым болды. Бұл енді кешегі жай ғана, кішкене ғана күздегі үлкен тойдың алдындағы репетиция ғой. Күздегі той? Күзде, сол күзде үлкен той болады, Құдай қаласа. Қандай той? Немерем бір жасқа толады, Кәусәрімен. Сосын 30 жыл сахнада,
той. Содан кейін осы 25-25 деген тойды үлкен қып жасаймыз, Құдай қаласа. Керемет. Өздеріңізге айтамын ғой. Міндет түрде. Тойға шақырыңыз, келеміз. Айтамын. Жақсы өтуіне тілектеспіз. Көмек керек болса айтыңыз. Жарайды. Енді мен тағы да что-то өсекке қатты араласып кеткен сияқтымын. Сен оқи сетесің ғой, байқамай қаласың. Сондықтан да мен ар жағы қатысушыларымның қасында барайын. Өйткені бізде қадірменді көрермен екінші сайыс чатам деп аталады. Қадірменді көрермен, не хабар караоке шоуында екінші сайыс «Чо там» деп аталады. Біздің «Чо там» сайысы екі тапсырманы тұрады. Мен су ішіп алайын, бірінші тапсырманы Дана айта тұрсын. Бірінші тапсырма оп оңай, ол үшін кез келген эстрада әншісінің, яғни бейнебаяннан стоп кадр, яғни сурет беріледі, бірақ ол бейнебаянды адамдардың, яғни беттерін жануармен жауып қойдық. Сосын біздің қатысушылар ол бейнебаянның кімдікі екенін табу керек. Жақсы, бір дұрыс тапқан адамға, яғни бір ұпайымыз бар береді. Ал екінші тапсырма, екінші сайыстағы ол біздің қатысушыларымыз сол ортадағы экрандағы шыққан бір суреттерге байланысты әнді айтып кету керек. Мысалға экранда қыздың суреті шығатын болса, қыз деген сөзі бар, әнді айтуларыңыз керек. Түсінікті ғой. Егер әнді айта алсақ, бір ұпайға ие боласыңдар. Ендеше біз дайын болсақ, бастаймыз. Ең бірінші бізде әдеттегідей қызды ортаға шақырамыз, иә? Келіңіз. Суретке назар аударайық. Диана Шарапова. Жоқ. Дұрыстап ойланып, яғни жауап беруіңе, жауап бер деп кеңес берер едім саған. Мен көмектесейін. Бүгінгі жұлдызды қонағымыз Шахизада ханымның бұл жақсы құрбыларының бірі. Кеше туған күнде болды ол кісі. Иә. Алтынай Жорабай ба? Сіз үндемеңіз. Кешіріңіз. Жоқ, олай емес. Кеше туған күнде болды ма? Болды туған күнде кеше. Гүлнәс Ахмадиева? Жоқ. Үшінші рет жауап беріңіз, одан кейін болмайды. Құрбысы. Шыны керек, бұл кісі жақында ғана өнерге оралды, сіз үндемеңіз. Сіз айтып қойсаңыз, пайдасыңызға береміз. Бақыт Шадаева. Кәс көрейік. Иә, өте дұрыс. Дұрыс. Кеше болды туған күнде. Ойла деп аталатын су жаңа бейнебаянның стоп кадры еді. Енді келесі, екінші сайыс. Екінші тапсырма. Енді ән айтуыңыз керек. Аспан жұлдыз туралы. Аспан жұлдыз туралы. Жұлдызды түнде шаттанамын. Керемет. Сөзін ұмытып қалдым. Жарайды, бірақ есік қаламыз. Айкенге беріліп жатса жаным, ағарып атса таңғы қимаймын, жалғанға жалғыз сыймаймын. Керемет. Жарайсың, орның отырсаң болады. Тамаша, бізде екі ұпай бар қанжығамызда. Ендеше екінші, Сержан, өзіңе сәттілік тілеп, мен ортаға шақырам, кел. Экранға назар аудар. Бұл мысық кім? Мышық. Сізге айтуға болмайды. Екеуміз бірге кетеміз қазір басымызбен. Ойлан. Ойлан. Көп көрінбейді ғой. Ашулы мысық десеш, бұл кім десе. Енді бұл суретте көрініп тұрған тек шаш қана. Шашына қарап кім екенін табу керек болып тұр. Ендеше біз көмек берсек қалай қарайсың? Бұл дуэт тек қана Қазақстанда емес, Ресейде де жүрген дуэттердің бірі. Бұл кісі жақында ғана ән атанды, жақында емес, бір жыл бұрын осыдан. Қасында гитара тартатын ағай бар. Көзінің түсі оның мысықтың. Оларды Алла Пугачева кезінде. Алла Пугачеваның өзі мойындаған. Сіз айтпасаң үшек. Естіп қалады ғой. Жауап бар ма, Сержан? Жоқ сияқты, иә? Иә, онда дұрыс жауап көрейік. Аха, танимыз ба? Осыны біліп тұрмын. Білеміз ба? Бәрін айтып бердім ғой. Иә, арман жолдары деп аталатын бейнебаяннан үзінді болатын. Осыны айтып деп тұрмын. Екінші тапсырмаға кезек берейік. Бұл жерде тау, қар,
Неге мен тау тұрамын деп отырсың? Байсалды манаураған алатау, қызыл жасыл гүлдері алаулаған алатау, манаураған алатау, алаулаған алатау. Әй, жарайсың, Азамат. Аха, Сержан. Кезекті. Мерейге берейік. Мерей, ортаға кел. Мөлдір Әуелбекова. Мөлдір Әуелбекова? Бірден таңдық. Жарайсың. Енді екінші тапсырмаға кезек береміз. Екінші суретті мұқият қарам. Шаш. Қыз шаш. Ақ шашты көрдім апау самайыңнан, байқадым терің әжім маңдайыңнан. Негізі? Жөндіріп жас балаша. Шашызды ұзын қыз. Мерей, негізі бұл жерде жап жас қыз еді, сен оны апағы көрдің ғой. Бірақ есет дейміз деген менде. Шашы ұзын қыз. Қандай сұлу қыз. Жарайсың, әрине есет дейміз. Шыны керек, Шәкизада ханым, бағандан бері жұрттың барлығына көмектескіңіз келіп қолшынып отыр. Сізбен де ойнап көрсек қалай қарайсыз осыны? Көрейік. Ендеше экранға назар аударыңыз. Бұл кімнің бейнебаяны? Өзіме енді тормызым ғой мен. Оны қаламын. Бұл жақында ғана шыққан клип. Ерлі зайыптылар. Кім екен мынауы? Жақында отбасын құрды. Отбасын құрды жақында. Осыдан күзге. Жылдың тойы деп сол, шоу ватты ғойзалар туралы. Кім ғой? Аша Матай. Сосын? Керемет. Күйеуін атыр керек қой? Арман. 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 Керемет. Ендіше әрі қарай кеттік, сурет. Ал ән айтып берсеңіз. Келін. Қыз. Қалай еді? Ана бір ән бар еді ғой? Бір келіншек, бір келіншек. Қалай еді қалайымды қалым. Орысша невеста деп алсаңыз да болады. Орысша білмеймін ғой мен. Бір келіншек деген ән болады. Керемет, аха. Иә. Негізі ана өлең бар ғой, келін түсті салты ғой бұрынғының деген. Сондай айтпаймын ғой, білмеймін. Түсті жарайды енді. Дегенмен көрдіңіз ғой, ойын қызықты ма, сізге ұнады ма? Иә, иә, иә. Керемет. Біздің қатысушылар неше пайдан алды, Нұржан? Бізде Раушанда ең бірінші болып бастаған 2 ұпай, одан кейін екінші Сержанда 1 ұпай және бізде Мерейде 2 ұпай. Керемет. Ендеше Шәкизада ханым, әрі қарай кеттік, сізбен ойым бар, ол үшін сіз бір ән айтуыңыз керек және экранда смайликтер шығатын болады. Сол смайликтерге қарап отырып, әнді әрі қарай жалғастыруыңыз керек. Дайынсыз кез келген ән айтыңыз өзіңіздің репертуарыңыздан болсын бәрі. Бәрі ме? Иә. Арманы жылдарым, алыстадың қайта борылмай. Андай болып айтыңыз. Менің жырларым, көңіл сырым, немің шырындай. Сыбдырлашы таныспағым, ағыстарыма. Қайда жүрсің сен? Аққу дәурен көкку сәулем, таранбайсың ба, оралмайсың ба, айдынына айна көлдің аққу арманым. Болды. Әрі қарай мүмкін емес дейді. Е, шынымен де, Шәкизада ханым. Барлығымыздың көңіліңіз бір серпілттіңіз. Нағыз актерлік шеберлігіңізге риза болдыңыз. Әсірсе мені қорқытқан оқытта бір түрлі оқып қалдың ғой. Ойламаған жерден енді осылай болып тұр, дайындалсаң бұдан да тіпті керемет болған. Негіз дайындалмаған керемет болған сияқты мен ойымша. Дайындалмай шынайы болған сияқты. Аяқ астынан шығатта барлығы. Кешегіден кейін енді ән айту қиын енді. Кешегі қызықтар көп болған секілді. Жарайды, енді ортада тамаша, шын мәністіде Шәкизада ханымның әншілігінен бөлек бүгінгі бағдарламада актерлік шеберлігіне де көз жеткізіп жатырмыз. Өйткені біздің бағдарламада көп деген қызықтар болады. Сондықтан да біз әрмен қарай жалғастырамыз. Дұрыс айтасың, Нұржан. Өйткені шын керек, сізбен ойын ойнаған себебіміз бар. Бұның астында үлкен астар жатыр. Өйткені бізде болашақта болатын сайыстардың бірі қазір алдыда болатын. Ол тікелей осындай актерлік шеберлікпен байланысты. Жалпы сіз өзіңіз кинода, мысалға, өзіңіздің бір
қалай айтсам болады, сынап көрдіңіз бе бағыңызды? Иә, басты рөлде киноға түстім, ананың рөлінде. Сол әрине өте ауыр кино, Дүбәрі деген қызға байланысты. Соның анасы болып, тастап кеткен кішкентай қызды тауып алып, соны өзім бауырыма басып, соны өсірем. Сосын өзім сол қатар кішкентай тағы да қызым болады, екеуі бірге өседі. Сол екеуінің арасында енді от болуым керек қой, енді ананың көңіліне шыбын өледі деп екірді де, сол қиын рөлде. Жылаған, жылап ойнаған жерім де бар. Сол көпшілік ұнады әйтеуір. Керемет. Қадірменді көрермен, ортада біздің қатысушыларымыздың әнін тыңдадыңыздар. Ал енді нағыз профессионалдардың да бір әнін тыңдайтын кез келген сияқты, біздің ортамызда Алан тобының әсем әніне құлақ түрейік. Кеттік. Алматыма дарашы ғашықтардың әдемі қаласы. Үйлеріне қарашы дұр емес пе даулар мен даласы. Қыздарына қызыға қарашы, бұйырға бір қаласы, дұр емес пе жаныңа жарасы. Бәр-бәр есімде, есімде, күлімдеген көктемнің кешінде. Сені ғана сүйемін дедім, сенді сүйем дедің Алматының кешінде. Бәр-бәр есімде, есімде, күлімдеген көктемнің кешінде. Сені ғана сүйемін дедім, сенді сүйем дедің Алматының кешінде. Алматыма сақала, мәңгі көкте махаббаттың қала. Сен қарасаң таңдана, қарай берем, мен саған таңдана. Алматыма сұр қала, әсем әуен, әсемі ұңқала. Сені менен бұл қала, құлпырады, ерекше нұрлана. Бәрі-бәрі есімде, есімде, күлімдеген көктемнің кешінде. Сені ғана сүйемін дедім, сенді сүйем дедің Алматының кешінде. Бәрі-бәрі есімде, есімде, күлімдеген көктемнің кешінде. Сені ғана сүйемін дедім, сенді сүйем дедің Алматының кешінде. Не хабар? Қадірменді көрермен, Хит ТВ арнасында тікелей эфирде «Не хабар» караоке шоу. Біз әрмен қарай жалғастырамыз, біздің алдымызда шешуші сайыс мықты болсаң деп аталады. Енді шын мәнісінде бұл жерде қатысушылар өзінің актерлық мықтылығын көрсету керек. Ортаға шығады, әнді орындайды, ән орындау барысында әртүрлі біз мықтылықтарын көрсету үшін, актерлік шеберліктерін көрсету үшін қиындықтар береміз. Мысалға Қайрат Нұртас болып айт, немесе Шахизада болып айт деуі де мүмкін. Ал сіздер соны бұл жұтпай орындауларыңыз керек. Егер әннің сөзін білмесек, на-на-ней деп жалғастыра беріңіздер. Ең басты тоқтамаңыздар. Келістік қой. Нұржан, оған қоса бағалау туралы да ұмытпай айтып кетейік. Яғни сіздің қолыңызда олардың тағдыры, актерлық шеберлігі керемет, вау дегеніне үш қоясыз. Ай, мынаудан да актер шығады, шамалы дайындалса екі қоясыз. Ай, мынаудан актер шықпайды дегеніне бір қоятын боласыз. Сіздіңіз ғой. Ендеше, әдеттегідей бізде ең бірінші Раушан өзің бастайсың. Кел ортаға. Сәттілік. Махаббаттың таңым есіңде ме, аулар ма сол бір шаттың анай. Кешірдім ме сені біз өткен күнге кінәлі. Бал едік біз әлі, досы келді тағдырдың ызғары. Жаным-ау, ұлыған күндер жалғарым бітті. Сонда да жалықпаймын сұрауда. Жарайсың, Раушан.
Шын мәнсіз. Сізге ұнады ма? Я, бәрі келді. 70-тек әже қалай болды. Әй, есің демейді. Арасында бұқтау кетті. Машинасы бұл қаға, шофердің кізде. Жақсы, жақсы. Сен фантазия, Раушаның фантазиясында шоферлардың барлығы бұқтайтын болып тұрған. Мүмкін. Жақсы. Жарай, енді келесі біздің Сержанның фантазиясын көрек. Сержан, кел ортаға. Жалны арбап мені Сені әземін Нәзік сезім арна Махаббаттың балынан бір татсам деп едім Кездестірмедім Жарық берші жаныма келші жаным Жанып тұршы күнімдей бол әрдайым Жастығының лала күлін арнайын Жанымда жүр жазғы түнгі айдайын Асылым, ғашығым, айтшы маған ашығын Қайдан үздеймін сені Асылым, ғашығым, айтшы маған ашығын Қайдан үздеймін сені Сейлауға сен үшін Сезімнің лапылдаған жалың Керемет. Шыны керек, қарқылдап айт деген уақытта біздің Сержан. Иә, Сержандыке кішкене болмай қалды. Өйткені басынан бастап әнге былай образға кіріп кетті де. Содан шыға алмай зорға-зорға арасына шығып қояды да, бірақ сонда да сол образда жүрді. Баян Есентаева қалай шықты? Баян Есентаева, Серік бол, Сайлаубек сияқты болған сияқты. Байқамадым. Баян Есентаева жоқ болып кеткен сияқты орады. Ендіше үшінші қатысушымызға кезек. Үшінші қатысушымыз Мерей. Естідің ғой, сондықтан да барлық актерлік шеберлігіңді қосты. Небо на ладони Только сердце веря Небо на ладони Нежно нес тебе я Ай ла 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 Только сердце веря Как вы на ла ла Не гадай ты на любовь Если счастливы глаза, не гадай ты на любовь, дай ты сердцу подсказать. Не гадай ты на любовь, если счастливы глаза, не гадай ты на любовь. На-на-на-на-на. Небо на ладони. Керемет, Мерей, отыра ғой. Жалпы қалай ойлайсыз, біз мысалға тапсырмай беріп жатыр, қинап жатырмыз, бұл дұрыс па? Мысалға біз бұлардан болашақта біреуінен жұлдыз шығарымыз келеді. Жоқ, енді негізі жан жақты болған дұрыс қой. Ән айтып қана қою емес. Мысалы, өнер адамы өнерлі жан жақты болу керек. Әдемі ән, лирикалық жүрекпен айтып жатқан әннің бүйтіп бұтшын шығарған ыңғайсыз екеніміз. Қиын ғой ол деген енді, мысалы қиын ғой. Ол енді мысалға әнге байланысты, егерде актерлік шеберлігін көрсетсе, мен түсінер едім. А бұл жерден де лириканы айтып келе жатып, жылау көрек, күлу көрек, біреуге құсау көрек, ол әрине дұрыс емес деп ойлайым, бірақ сонда да қиналып көрсетіп жатыр, қолдарынан келгенше осы. Мен ойымша, айта бер. Көңіліңіз толды ма? Кімнің көңіліңізден шықты? Маған ішінде ең көңіліме шыққан Раушан. Енді жаңа айтып жатсыз ғой, лирикалық ән айтып отқан кезде жылатып, күлдіріп, ол ыңғайсыз болады екен. Бірақ сахнада тұрған кезде кез келген нәрсемен жолығу мүмкін ғой. Сол кезде бұл қажеттілік болатын секілді, қалай ойлайсыз? Түрлі ситуация болады дейсің. Иә. Ол кезде әншінің, өнер адамының өзінің шеберлігіне байланысты
әрбір жағдайда шығып кете алады ол мысалға. Әр жағдайда ондай болып жатады. Ендеше сіз барлығын қарадыңыз, енді ұпай беру керек. 3 2 1 деген. Енді бірінші 3-ті беретін болса, бұл жерде 3-ті Раушанға беремін мен. Иә, актерлік жағынан. Ал 2-ні? 2-шіні Мереге берер едім. 3-шіні, ой. А, біріншіні. И біріншіні Мереге бересе. Екіні, үште Раушанға. Екіні Мереге берем, бірді Сержанға берем. Түсінікті. 3, 2, 1, я, яғни. Керемет, біз бағаларын алдық. Енді біз Шахизада ханымның пікірін тыңдадыңыздар, я? Енді оны орындаған өздеріңіз. Сондықтан да сіздерге қаншалықты қиындық тудырды? Мысалға, қайсысын салу қиын болды деген секілді. Раушан, өзінен басайықшы. Вау. Негізі көлігі сынық, жүргізуші. Қиын болды, оны өйткені интонациямен айта алмайсың. Машина сынып атса, водитель қалай айтып, не айтатын. Сосын барымша қолыма келгенімді келтірдім деп ойлаймын. Сен жүргізушіні шалған кезде біз барлығымыз болжап қана қойдық. Сен боқтадың ба или бізге солай естілді ма? Жоқ, боқтаған жоқпын. Әйтеуір бірдеңке сынып, сындау деген белгісін бергім келді. Ай, мынау жасалмайды ау деп айтқаным ғой. А, мынау жасалмайды ау деп айтсаңыз, иә? Бірақ боқтаған жоқпын, құдай сақтасын. Алсыра? Менің өз басыма Баян Есентаеваның рөлін ойнау қиын болды. Себебі ол әнші емес ол кісі. Сондықтан қандай образ салатынын өзім білмедім. Түсінікті, иә. Мерей, саған бәрі қиын. Нұржан, шыны керек әңгімені созып отыратын уақыт жоқ, өйткені бізде уақыт жақындап қалды. Сондықтан, қымбатты достар, дәл қазір біздің келген қонағымыз Шахизада ханымның орындауында әдемі ән тыңдайтын боламыз. Кеттік. Өзімнің орысша айтқанын ыңғайсыз екенсіз. Керемет. Сағындым сені айтпай. Көрейін енді, не болса да сынап. Тамаша орындап шықтыңыз. Қолынан келгенше тұрстым. Оның үстіне кешегі туған күннен кейін. Енді ұпай сандарына кезек беріп өтірейік. Қадірменді көрермен. Бізде 4 ұпаймен 3-ші орында Сержан, 6 ұпайды қанжығасына майлаған Раушан, және де 7 ұпаймен жеңіске жеткен Мерейді құттықтап біз ортаға шақырамыз. Керемет, Мерей! Ехабар!
қадірменді көрермен, тағы да құлақ қағыс жасағым келеді. Егер сіздер де өздеріңізді осы орында жеңімпаз ретінде көретін болсаңыз, әр жұма сайын кешкі сағат 16:00 мен 18:00 аралығында Бөгенбай батыр 156 А мекенжайы бойынша кастингке келіңіз, бағыңыз сынаңыз, жұлдыз атаныңыз. Аха, сонымен қатар біздің бағдарлама аяқталғаннан кейін теледидарды, яғни басқа арнаға ауыспаймыз, себебі Ума Турман, Колин Фёрд, Джеффри Дин Морган басты рөлде бой көрсететін случайны муж аталатын комедиялық мелодраманы тамашалаңыздар. Ал біз қадірменді көрермен дәл осындай позитивте ертең дәл осы уақытта осы жерде кездескенше. Аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.